Ал Екібастұз қаласында жылу маусымына дайындық жұмыстары кестеге сай жүргізіліп жатыр. Шаһардағы коммуналдық жүйелер мен жылу электр станциясындағы жөндеу барысымен бүгін еліміздің энергетика министрі Алмас Адам Сәтқалиев танысты. Мемлекет басшысы осы өңірге жұмыс сапары кезінде жауаптыларға жөндеу жұмыстарын сапалы және уақытылы аяқтауды тапсырған еді. Биыл қаланың жылу электр орталығындағы стратегиялық нысанның 10 қазандығын жөндеу жоспарланған. Қазіргі уақытта 2 қазандық дайын. Айта кетейік, жылу электр станциясын жөндеу жұмыстарына үкімет резерві есебінен 7,4 миллиард теңге бөлінген. Бүгінгі күні ішкі және магистральдық жүйелердің 80%-дан астамы дайын. Жөндеу жұмыстары 10 қыркүйекке дейін аяқталады деп жоспарланған. Мы оценили реальную подготовку энергообъектов. Еліміздің энергонысандарының жылу маусымына дайындығын бағаладық. Әзірлік деңгейін 3 категорияға бөлдік. Бірінші топқа дайындығы 70% болатын. Жылу электр станцияларын жатқызамыз. Солардың қатарында Екібастұздағы орталық бар. Бүгінгі таңда жөндеу жұмыстарының тең жартысы аяқталды. Қорқыныш жоқ.